Мына жақта қырығын балапандар тастапты ғой. 3-4 Мына қарасаңшы. Мына енді бәрі балапан. Балаға жатыр ғой. Тастап саламыз. Жоқ, тастамайды, осылай кетеді. Бұл квартирада тұрса тастай алмайсыз ғой, иә? Квартирада тұрса тастай алмайды ғой. Өзінің квартирасы болса да тастай алмайды көп адамдар. Главное, ана диванның жақсы жері ше, барлық жер доступный да. Ана дутый болса, арасына кірмейтін болса, онда опасный еді. Барлық жеріне дәрі шашуға болады, дәрі тиеді. Ал вообще, бүйтіп қараған жоқсыздар ғой, иә? Астын төңкеріп, анау табанын қара деп жатырамыз ғой. Бірақ табанын қарамайды, адамдар төбесін қарайды да қоя салады. Мынау ана сіз түнде ұйықтайсыз да, үстінде жатып ұйықтаймыз да, қайтадан тығылып сол кезде шығады. Түнгі 3-4-терде шығады да, одан кейін осы жерге келіп жатады. Мынаның бәрі қандала. Жатқан қайда екен, айбай. Мына дәрілеген бетін не болып жатыр мына? Осылай қимылсыз жатады ғой. Киімге бармайды бұлар оның осы жерде. Диваны, мына диванның аяғы полностью жерге тимейді. Өйткені мынау ножкалар бар да аяқтарында. Мынау егер мынау жерге тиіп тұрса, бұл жерде болмайды олар, мындай жандарында болады. Жерде тиіп тұрса, олар өліп қалатын еді жерге жабысып. В общем, әдемі жатсын қалса, ойбай. Қанға тойып алған. Түндегі азығын күтіп отыр ғой. Әртүрлі возрастта да. Үлкендері және кішкентайлары. Қара, не болған. Жаңағы бірінші шашқан жерді көрейікші, не қара. Жерлері бар ма? Бәрі қимылдамай жатыр ғой. Только кішкентай балдар ғана шығады. Осы диванда жата ма кішкентай балдар? Жоқ, біз жатамыз. Сіздер жатасыздар ма? Сіздер де шағады, просто сіздер не сезбейсіздер. Біз шақпайды. Шақпай, шағады, шақпаса қаяқтан қан жейді бұлар? Қан ғой ішінде. Просто адамның кожасы сезбейді оны ше. Бір аллергичный нелер болады да, андай, кожалар ше. Олар нетіп кетеді, денелері қызарып, бөртіп кетеді. Сондай болған кезде жақсы олар көбеймей жатып бірден сезеді да, сразу дәрілей бастайды. Ал мынау шаққанын сезбейтін жағдайда көбейіп кеткенде бірақ біледі ғой. Стенаға шыға бастағанда немесе қонақ келген кезде, сол кезде ғана біледі.